Бүгін тағы ата дәстүрі жалғасты. Басталмақшы құтты қадам алғашқы. Қол ұстасып отау тіккен қос бота көпшіліктің ақ батасын алмақшы. Құрметті ағайын, туыс, құда, жекжат, нағашы, жиен, бөлелер, дос жаран, құдайы көрші, әріптестер, сіздерді баламыз Ғалымбек пен келініміз Бақытгүлдің үйлену тойына арналып жасалған салтанатты дастарханымыздың қадірлі қонағы болуға шақырамыз. Той 2021 жылы 18 желтоқсан күні сағат 16.00-де болады. Мекен жайымыз: Арқалық қаласы, Сайора тойханасы. Той иелері: Жәмитовтер әулеті.